Барлықтарыңызға қайырлы күн, достар. Сіздермен оңай медицина. Бүгінгі біздің қарастыратын тақырыбымыз нефротикалық синдром мен нефритикалық синдромның айырмашылығы. Жалпы осы екі синдром осы бүйрек ауруларында өте жиі кездеседі. Яғни біз осы лабораториялық көрсеткіштерге қарай, жалпы осы науқастың жағдайына қарай осы екі синдромның біреуін қоя аламыз. Бұл енді екі синдром негізі бір-біріне ұқсас болып келеді. Яғни шатастырулар болуы мүмкін. Бірақ та зерттей келе, оқи келе бұл екі синдромның ара жігі, яғни айырмашылығы жер мен көкте екенін түсінеміз. Енді нефротикалық синдромға келейік. Нефротикалық синдромда бізде құрамында көп мөлшерлі белоктың болуы, яғни тәулігіне 3,5 граммнан жоғары болуы, сосын гипоальбуминемия болуы, яғни альбуминнің төмен түсуі, сосын гиперлипидемия, липидурия және жалпы ісінумен көрсететін осы симптомдардың жиынтығы, осы нефротикалық синдром. Енді нефритикалық синдромда бізде ісіну тез дамиды, сосын протеинурия анықталады. Бірақ та протеинурия бұл зәрде ондай бір көп болмайды, яғни ондай бір значительный емес. Олигурия анықталады, бүйрек гематуриясы, яғни зәрдің лабораториялық көрсеткішінде гематурия, яғни қанның болуы. Ол жуылған еттің жағы түсі сияқты болады. Сосын артериялық гипертензия, біріншілік диастолық қысымның әсерінен болады. Жалпы енді одан да тағы да бір симптомдар қарастырылады, бірақ осы ең бастысы осы симптомдарды еске сақтауымыз керек. Жалпы нефротикалық синдром бұл бүйректің әртүрлі ауруларында кездеседі. Бұл нефрологиялық симптомдардың ең ірісінің бірі, және де болжамы қолайсыз, жаңа туған нәрестелерден егде жасқа дейінгі қарттарда кездесуі мүмкін. Клиникасы. Объективті қарағанда бізде науқаста жалпы әлсіздік, тәбеттің жоғалуы, ауыздың құрғауы, олигурия, бас ауру, бел аймағындағы жағымсыз және ауырлық сезімге шағымданады. Көп мөлшерде немесе аз мөлшерде болуы мүмкін, нефроздық ісінулерде объективті анықталады. Ісінудің соңғы дәрежесі бізде осы анасаркадан байқалуы мүмкін. Ол кезде сұйықтықтар инфекцияларға ену қақпасы болып табылатын жарылған терілер арқылы шығуы мүмкін. Енді терісінде бізде құрғақ, суық, тырнақтары сынғыш болып келеді. Шаш талшықтары үзілгіш, миокардтың дистрофиясы анықталады. Миокардтың дистрофиясы болған уақытта бізде жүрек тондары әлсізденеді. Тахикардия болады. Кейде систолық шу естіледі. Нефроздық синдромның салдарынан көптеген ағзалардың функциялары бұзылады. Соның ішінде ұйқы без, қалқанша без, бүйрек үсті безі. Ұйқы безінің негізгі ферменттері, яғни липаза, амилаза бөлінуі бұзылып, қалқанша және жаңағы бүйрек үсті безінің функциясы, яғни қызметі бұзылуымен сипатталады. Келесі бізде гиперлипидемия анықталады. Гиперлипидемия бұл қанда холестериннің, жалпы майдың, іш глицериттің, фосфолипидтің деңгейі жоғарылайды. Холестериннің деңгейі 3 есеге биіктейді, яғни жоғарылайды. Бұлардың негізгі себептері бауырда липидтер синтезінің жоғарылауының әсерінен болады. Липолиздік ферменттердің есеппен жойылуынан қандағы активтілігінің төмендеуінен пайда болады. Жалпы емі диета және де препараттар енгізіледі. Препараттардың атауы антикоагулянтты препараттар, антиагрегантты және диуретиктер қолданады. Диета терапия. Ас тұзын тәулігіне 2-3 грамм, ал ауыр түрінде 0,5 граммға дейін шектеу. Анасарка болған жағдайда судың орнына дистилляцияланған су ішкізеді. Белоктың жеткілікті болуы, яғни 1 грамм килограмм дейін салмағына. Мысалы 70 килограмм болатын болса 70 грамм. Холестеринге бай майларды және тағамдарды шектеу. Атерогенді гиперлипидемияның дамуын алдын алу үшін. Сіздермен бірге болған қиын тақырыпты оңай тілмен түсіндіретін оңай медицина. Барлықтарыңызға сәттілік. Соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Оқуда жемісті болыңыздар.